Елімізде әрбір азамат дәрігерге қаралуы үшін сақтандыру пакеті болуы қажет. Медициналық сақтандыру жарнасы жұмыс орындарынан аударылады. Ал жұмыссыздар қайтпек? Перизат Беназарқызы толықтырсын. Күні бүгінге дейін өзін өзі жұмыспен қамтыған азаматтар медициналық көмектің барлық пакетін алды. Қазіргі таңда олардың біліктілігі мен жұмыс тәжірибесіне сәйкес тұрғылықты жер бойынша жұмыспен қамту орталығына жүгінуге мүмкіндігі бар. Жұмыс істемейтіндер, қаржы жоқтар, айлығы жоқтар деп айтамыз, жаңағы табысы жоқтар деп айтсақ, олар бізде жұмыспен қамту бөліміне барып тіркелуге құқылы. Яғни ай сайын бізде бүгінгі таңда ең төменгі бір айлықтың 5% болатын болса, ол бізде 3,5 мың теңге, сол 3,5 мың теңгені 12 айға көбейтетін болса, 42 мың теңге болып шығады екен. 42 мың теңге төлеуге мүмкіншілігі болмаса, жұмыспен қамту бөліміне барып, жұмыссыз ретінде тіркелетін болса, автоматты түрде төлеуден босатылады. Яғни мемлекеттің қарауында болады. Жұмыспен қамту орталықтарында азаматқа ұсынылған нұсқалар сәйкес келмесе, ол жұмыссыз мәртебесін алады. Бұл жағдайда ол үшін мемлекет белгіленген уақытқа дейін қорға жарна аударуды өз мойнына алады. Бүгінгі таңда бізде медицина саласының қызметкерлерінің, емханалық бас дәрігерлердің несімен сол жұмыс жалғасып жатыр. Яғни көп азаматтар емханаға келеді, сақтандырылмай тұрса, ол бейінді маманға да бара алмай қалады. Мысалға, әшейін нефролог, гинеколог, басқа да мамандарды айтатын болсақ, соған баруға направление шықпайды, яғни жолдама шықпайды. Сондықтан ол сақтандырылмаған болған кезде сол жерде мен неғып қарамайсыңдар деген сұрақ туындайды. Ал енді сол моментте барып жұмыспен қамту бөліміне тіркелетін болса, бір тәуліктің ішінде, яғни 12 сағаттың ішінде ол автоматты түрде сақтандырылған болатын жағдай бар. Сондай-ақ азаматтар жеке кәсіпкер ретінде салық органдарына тіркеле алады. Өздері үшін ай сайын мәлімдеген табыстың немесе табыс болмаған жағдайда 1,4%-дық ең төменгі жалақының 5% мөлшерінде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жарналарын аудара алады. Перизат Беназарқызы, Нұркен Жалбиев, Алмаздан Абекұлы, жаңалықтар.